түркістан облысының бәйдібек ауданындағы шаруа қожалықтарының бірінде алапат өрт болып 1100-ден аса мал мен қойшының өзі өртеніп кетті Тілсі жаудан 150 тонна шөпте түгел күлге айналған алғабас ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан қорада өрт бүгін таңғы сағат жер шамасында басталған оның жылдам тұтанғаны сонша жарты сағат өтпей жатып екі қабатты қора жайдың жартысынан астамын от қораған оны өшіру үшін өрт сөндірушілерге үш сағаттан аса уақыт қажет болды қазір құзырлы органдар мәйіттің дерегімен мен оқиғаның себеп салдарын анықтау үстінде барлау барысында бір шаршы метр қораның жеті жүз шаршы метр өртеніп жатты өрт сөндіруге нөмір оныншы өрт сөндіру бөлімінен үш өрт сөндіру автокөлігі құрамында он адам қатысты